Құрметті көрермен, біз Абай облысы Көкпекті ауданындамыз. Кейіпкеріміз жас мемлекеттік қызметші. Мемлекеттік қызметтегі спорттық қозғалыстың белсенді қатысушысы. Аудандағы және ауданнан тыс жерлерде өтетін спорттық іс-шаралардың ұйымдастырушысы. Сонымен қатар, Көкпекті ауданы бойынша 2023 жылдың үздік спортшысы номинациясына ие болған. Ендеше кейіпкерімізбен бірге таныс болайық. Денсаулық елдің байлығы, себебі дені сау ұлт кез келген мемлекеттің негізі. Ал денсаулықты сақтаудың бірден бір жолы ол спорт. Бұл факторды жас ұрпақтың бойына сіңіру аса маңызды. Дене шынықтыру және спорт салауатты өмір салтын қамтамасыз етуде ерекше орын алады. Бүгінде Абай облысында спорттағы таланттарды тәрбиелеуде, саланы дамытуда бұлақ көріп көзін асып жүрген спорт жанашырларының орны ерекше. Солардың бірі бүгінгі кейіпкеріміз Қадыр Қажыгелді. Ал Қадыр, әңгімеміздің әлқиссасын өзіңізден басайық. Өзің туралы кішкене біздің қалың көрерменге ақпарат беріп өтсең. Мен өзім бұрынғы Шығыс Қазақстан облысы, Тарбағатай ауданы, Қызылкесік ауылында дүниеге келгем. Мемлекеттік қызметімді осы Көкпекті ауданында бастадым. 2020 жылы сәулет құрылыс, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, жолаушылар көлігі бөлімінде бас маман қызметінен бастадым. Қазіргі уақытта осы Көкпекті ауданында мәдениет, тілдерді дамыту, дене шынықтыру және спорт бөлімінің сектор меңгерушісі қызметін атқарам. Мемлекеттік қызметке келіп себебім, өзім халқым үшін 23 мың қызмет еттім деп, жаңағы спорт жағдайын осы дамытсам деген ниетпен осы мемлекеттік қызметке келдім. Осы жұмысқа келгеннен бастап көптеген ауқымды іс-шаралар ұйымдастырдық. Былтырғы 2023 жылы ұлттық ойындар спартакиадасын ұйымдастырдық, ұлттық ойындар фестивалін. Биылғы жылғы өзіміздің жоспарға сәйкес көптеген іс-шаралар ұйымдастырылып бітті, және қысқы спорт виттерін алсақ, жазғы спорт, олимпиадалық ойындарды, ұлттық спорт. Былтыр бізде сол жергілікті әкімдіктің қолдауымен ұлттық спорт орталығы ашылған. Ұлттық спорт түрлерін насихаттау және жандандыру аясында ауданда алғаш рет түрлі жастағы қатысушылар арасында бірнеше спорттық іс-шаралар өткізілген. Мысалы, аудандық Көкпекті барысы 2023 атты спорт сайысы, садақ ату, облыстық және аудандық деңгейде көкпар сынды шаралар. Осы додалардың басығасында жүретін Қадыр Қажыгелді ауданға дипломмен ауылға мемлекеттік жобасы арқылы келген екен. Оқуымды бітіріп, біраз туу организацияларда жұмыс істедім. Сосын өзіміздің туған өлкеге қайту мақсатында осы жаққа келіп жұмысымды бастадым. Қайта дипломмен ауылға, осында Көкпекті ауданы. Жас мамандар ауылға келіп жұмыс істеймін десе, әкімдік тараптан, барлық жақ тараптардан енді көмек бар. Үй алып, осында тұрып жұмыс істеуге болады. Қазақстанда 2009 жылдың 1 шілдесінен бастап дипломмен ауылға жобасы іске қосылды. Бағдарламаның негізгі мақсаты және міндеті ауылдың қалыпты тіршілігін және ауылды аймақтың әлеуетін өсуін қамтамасыз ету. Сонымен бірге ауыл тұрғындары үшін әлеуметтік саланың сапалы қызметін көрсету, ауыл аумақтарын тұрақты дамыту, ауылдық елді мекенге жұмыс істеуге және тұруға келген сала мамандарын ынталандыру. Бүгінде ауылдық елді мекендерде жұмысқа орналасқан 105 мыңнан аса маман әлеуметтік қолдау шараларын бір жолғы көтерме жәрдемақы мен тұрғын үй сатып алуға немесе салуға арналған жеңілдікті бюджеттік кредит алған. Қазір енді аудан бойынша 14 мындай халық бар енді. Қазіргі уақытта ауданда 9 ауылдық округ бар. Салынып жатқан водопроводтар көбінесе АМС, барлық интернет желілер бәрі салынып жатыр. Облыс деңгейінде көңіл бөлінуде. Жаңағы ДКЗ дейміз ғой, дорожный карта. Сол бойынша өзі жыл-жылмен өзі есептеліп қойылады. Қай, осы жылда мәдениет салынады, осы жылда спорт модуль салынады деп. Сол бойынша план бойынша келе жатыр алды. Құрылыс жұмыстары бәрі жүруде. Әлеуметтік экономикалық жағдай жақсы Көкпекті ауданында. Жалпы халықтың көпшілігі бұл жерде немен айналысады? Осыған тоқтала өтсек. Халықтың көпшілігі бұл енді ауыл шаруашылық жері деп айтсақ та болады. Егіншілік, көп адамдар егінмен айналысады. Жан жақ ауылдардың бәрі егінмен айналысады. Бидай, арпа, күнбағыс,
бәрін егіп, сол егіннің арқасында күн көреді. Бұл жерде мал шаруашылығы да жақсы қарқынды дамыған. Құрметті көрермен, біз дәл қазір Көкпекті ауданының балалар және жас өспірімдер спорт мектебінің алдында тұрмыз. Дәл осы жерде Қадыр жас өрендерге шымыр болудың әдіс тәсілдерін үйретеді. Жүріңіздер, бірге көрейік. Спорт саласының маманы болғаннан кейін спортты дамыту үшін қазіргі уақытта аудан көлемінде барлық жағдайды жасап жатырмыз. Жаңа іс-шаралар ұйымдастыру, жарыстар ұйымдастыру, олимпиадалық спорт түрлері, ұлттық спорт түрлері бойынша барынша жарыстар ұйымдастырып, жоғары деңгейде көтеріп жатырмыз бұйыртса. Алдағы уақытта да жоспарларымыз жақсы. Мына келіп отырған залда көріп отырғаныңыздай дзюдо күресінің балалары жүр. Бірақ енді спорт саласының маманы ретінде ауданда қызмет атқарып жатқаннан кейін жалғыз ғана дзюдо күресі емес, барлық спорт түрлерін дамытуға өз үлесімізді қосып жатырмыз. Кешкі уақытта да осы ауыл жастары жиналып, осы жерде жаттығу жасап, мысалы волейболдан апта сайын өзінің бөлінген графиктері бойынша жастар келіп футбол ойнап, волейбол ойнап, осы уақытымызда келіп балаларға да өз әдіс тәсілімізді үйретіп, енді олардың бізге керегі, маңыздылығы оның биік деңгейде көрінуі, олимпиадалық тұғырдан көрінуі. Сол себептен өзіміздің білгенімізді жастарға көрсетеміз әрдайым. Үлкен кісілеріміз бар, келіп тұрады осы залға. Олар өз білгендерін көрсетіп, жастарға үйретеміз. Қазіргі уақытта біздің мектебімізде 8 спорт түрімен айналысамыз. Жақсы дамыған спорт түрлері бізде тайквондо, жекпе-жек, қазақ күресі, дзюдо күресінің біршама балаларымыз облыстық, республикалық жарыстарда жүлделерін алып жүр. Кешкі уақытта да үнемі ауыл жастары спортпен шұғылданып, енді жақсы нәтижелер беріп отыр. Қадыр жайлы айтатын болсақ, Қадыр бауырымыздың қазақ күресіне біздің балаларға деген өзінің көрсетіп жүрген әдіс тәсілдері үнемі жарыста балалар қолданып, үлкен нәтижеге жетіп жүр деп айтуымызға да болады. Әсіресе сырттан қырқаш алып, жамбас әдістерін балаларымыз өте жақсы меңгеріп, қазіргі уақытта жақсы нәтижеге келе жатыр. Қадыр қажырлы еңбегінің арқасында әріптестерінің арасында беделді, халқына жақын азамат десек артық айтқанымыз емес. Өмірі спортпен өрілген оның қоғамда маңызы бар. Аудандағы спорт саласын дамытып, үлкен жетістіктерге жетуде көп үлес қосқан ол, әлі де көк туымызды көк аспанда желбірететін спортшылардың дамуына үлес қосары анық. Біздің енді ауданның көркеюіне, осы ауданның болашағына өзіміз енді үлесімізді қосып жатқан азаматтың біріміз, сөзін шыны керек. Болашағы жарқын болса екен деп ойлаймын. Биік жерден көрінсе екен деп ойлаймын. Біздің Көкпекті ауданының аты қай жерде болса да, ауданның аты биік тұғырдан көрініп жатса, ол да бір қуанышты үшін қуаныш деп есептеймін. Қадыр Қасенұлының өзінің тәрбиесінің маңыздылығы сондайлық адамгершілік қасиеті мол. Адамгершілік қасиеті мол болса, оның ішінде барлығы бар. Отанға деген сүйіспеншілік, патриотизм, өзінің еңбек сүйгіштігі, ізденімпаздығы, үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсетіп тұратыны. Әрқашанда барлығына көмектескісі келіп, жанашырлығы, осының барлығын атап айтқанда адамгершілік қасиетін зор екенін көріп білдіреді, соны көрсете біледі. Өзің мемлекеттік қызметшінің мәртебесі дегенді қалай түсінесің осы сөзді? Кеңінен тарқатып айтып берсең. Мемлекеттік қызметтің мәртебесі. Мемлекеттік қызметші негізі енді халық үшін қызмет атқарғаннан кейін халыққа адал болу керек, өз халқына адал, сыйлы және жауапкершілігі мол адам болу керек қой мемлекеттік қызметші. Енді мен мемлекеттік қызметші болғаннан кейін бірінші сол халқыма қызмет етемін деп айтамын. Мен бағамды халық береді мысалы. Мәртебемді де халық көтереді. Бүгінде мемлекеттік саладағы мамандардың білім біліктілігінен бұрын адамгершілік асыл қасиет пен ананың сүтімен келетін тәлім тәрбиені де талап ететіндігі анық. Менің ойымша, мемлекеттік қызметшінің бойында тек білімнен бөлек жоғары моральдық жауапкершілік пен өз ісіне деген әділдік сынды қасиеттері болса, елдің ертеңі жарқын болады. Қадыр Қажыгелді сияқты өз ісін жақсы көретін азаматтардың арқасында болашағымыз баянды болатынына сенеміз.